негізінен спорт сайыстарының жүргізілуі барысында оның ойдағыдай өтуіне ерікті топтардың қосатын үлесі қомақты. Әлемдік дода кезінде міндетті түрде туристер көп болатындықтан оларға жол сілтеу қажеттілігі туындайды. Оларды жылы жүзбен қарсы алып, білмегендерін сұрап, өтініштерін орындайтын осы ерікті тобы болмақ. Бүкіл әлемдік 28-ші қысқы универсиада 2017 ойындарына санаулы ғана күн қалды. Ал сайыс кезінде қала қонақтарына қызмет көрсететін еріктілердің дайындығы қалай? Біз бүгін еріктілер орталығына арнайы келіп дайындық барысымен танысып қайттық. Бұл жердің ең басты мақсаты ол барлық универсиаданың спорттық объектерінде және спорттық емес объектерінде қамтылып жатқан еріктілердің координациясын жұмысын атқару. Қазіргі таңда бірақ енді бізде осы еріктілер орталығында кездесулер болып жатыр еріктілермен. Өйткені қазіргі таңда біздің универсиадада еріктілер 32 функционалдық бағытта жұмыс істейді. Жан жақты бағытта кәсібилік таныту басты талап. Атап айтатын болсақ, транспорт мәселесі, қонақтарды күтіп алу, орналастыру, лингвистикалық қызмет түрлері, аккредитациялау, баспасөз қызметі өкілдерімен әріптестік орнату, допинг бақылау орталығымен байланыста болу, мәдени іс-шараларға атсалысу, ең бастысы көрермендермен тіл табысу сияқты өзге де бағыттар бойынша еріктілер тобы жұмыс істейтін болады. 3000 еріктінің 150-і үйлестіру жұмыстарына тартылған. Біз осы уақытқа дейін 150 координаторлар, үйлестіруші деп атаймыз қазақша, солармен оқыту өткіздік, олар осы кезге дейін семинар тренингтер өтті, квесттік ойын ретінде объекттермен танысты біздің универсиаданың. Қазіргі таңда енді осы біздің үйлестірушілеріміз өздерінің командаларымен, мысалы әр үйлестірушіде 4 адамнан бастап еріктіден 325 еріктіге дейін командасының құрамына кіруі мүмкін. Сондықтан қазіргі сәтте осы әр функционалдық бағыт бойынша кездесулер болып жатыр. Еріктілерге қойылған негізгі талаптардың бірі ағылшын тілін жетік меңгеру. Сондай-ақ, кез келген бағытта көшбасшылық және ұйымдастыру қабілеттері жоғары болу керек. Универсиада ойындары кезінде еріктілер тамақпен, тегін жолақы және ұялы байланыспен қамтамасыз етілмек. Спорттық нысандарды тексеру барысында еріктілердің жоғары деңгейдегі дайындықтарын байқадық. Еліміз үшін, еліміздің әлемдік спорт сахнасында өте маңызды орын алатын шаралардың бірі болып табылады. Бүгінде Алматы оған қызу дайындық жүргізуде. Өздеріңіз жаңа көрдіңіздер, еріктілер өздерінің жұмысын қызу бастап кеткен болып. Қазірде енді соны тексеру жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Осы тұрғыда біздің Жас Отан жастар қанаты да жұмыстарына қызу араласуда. Универсиаданың өтуін біз асыға күтіп жүрміз. Жастар өздеріне артылып отырған міндетті, жауапкершілікті өте қатты сезінудеміз. Сұңқар халықаралық трамплин кешенінде еріктілер орталығы орналасқан. Мұнда дайындық барысы мен түрлі жиындар өткізіледі. Ерікті болып тартылғандар жаңа достар тауып, ұйымдастырушылық қабілеттерін арттырып, тәжірибе жинап қайтатын болады. Сондай-ақ спорт сайыстарын тегін тамашалауға мүмкіндіктері бар. Осы универсиадада 3000 ерікті қатарына қосылдым. Жалпы осы жерде мен ерікті менің жұмысым, атқаратын жұмысым осы атлетикалық аймақта осы келген спортсмендермен аударма жұмысында жұмыс істейміз. Біздің бөлім бухгалтерия деп аталады. Біз келген спортсмендермен осы аударма жұмыстарын жүргіземіз, яғни. Олар бірінші осы қоныстанға бізге келеді емес, атлет ауданына. Сол кезде біз оларды қоныстандыруға жалпы қай жерде екенін жол беріп көрсетіп отырамыз. Сонымен бүкіл әлемдік 28-ші қысқы универсиада 2017 ойындарына 10 күн қалды. Дода елімізде өткізілетін болғандықтан қала тұрғындары жауапкершіліктің жоғары екенін сезінеді. Спорттық нысандар мен қызмет көрсету саласының мамандары да барын салып дайындалып жатыр. Мөлдір Бегімбет, Роман Иван.